Жаңалықтарымызды бастаймыз. Аптап ыстық түркістандықтарды әбден әбігерге салды. Шілденің шіліңгір ыстығында қан қысымы көтеріліп кетіп, ауруханаға түсіп жатқан жандардың саны күннен күнге артып отыр. Дәрігерлер шаһар тұрғындарына, әсіресе қан қысымы жоғары және жүрек аурумен ауыратын жандарға себепсіз сыртқа шықпауды ескертеді. Қалалық аурухананың кардиология бөлімінде болып қайтқан тілшіміз сабақтайды. Балтабаев Ергеш аптап ыстық салдарынан өзін жайсыз сезініп, дәрігерлер көмегіне жүгінген. Ол жақында ғана жүрегіне ота жасатып келіпті. 2011 жылдан бері дәрігерлік есепте тұрады екен. Ыстық қой екен. Демалу аддешке қиын болып жатады біздерге. Біздерге салқын қанша жақсы болса, салқындау да демалу жақсы. Ал мына күн ыстықта қиындау болады, аддешке болады. Сол үшін келіп былай Yani kapilinselerini alıp kışkentte gözümüze görüp çıkamız. Dergerler əsirese kan kısımı joğarı, jürek aurular men auratın jandarga. Mınday avar ayında sebepsiz dalağa şıkpauğa kenges berude. Kardiologa bölümünde jatkan Dosbak Kudaybergende jürekine ota jasatkandardın biri. Şildenin ıstığı əsirinin auruhanağa tüsken. Günün avar ayı ıstık, kaytadan maza sel nakmal. Bir ay aldım, 23'inden hastap tüstüm, soğudu, pristup tuttu. Skori çağırdık, skori geldi. Sütüp yerden berip, çok skor arkalı bir yere geldik rayonuna. Ta, tünde üç derde bir üstü veriyorum, kısılıp kalam. Ondan beri ağırıp, ne eken bilmiyorum bunun için. Asgazan diye düşünüyorum, yok asgazan değil, çürekten oldum. Atı doktorlar kep körüp, toşin diyanız koydu da, reanimasyon sistem. Reanimasyon sistem iken, iki günü, üç günü gündüm, zuhur apşeyin ap çıkıp, karap, Yemde bu yüzü cıramaydı bir pastayı yapıp. Ne kadar aşkır. Kulaydın koş etip gününe şükür. Ne zokur apşeyine rahmet. Ben de sorumuz nesinde ayakta durup. Yaksı o büyüge çıktı. Осы ыстыққа байланысты ауруханаға күніне кемінде 6-7 науқастан түсуде деді бізге берген сұхбатында жоғарғы санаттағы кардиолог дәрігер Юнусова Зухра Әуелбекқызы. Орталық қалалық ауруханада жұмыс қызмет етеміз. Бұл жерде кардиология бөлімінде меңгеруші болып істеймін 41-42 жылдан бері. Әсіресе биылғы шілде өте қатты болды. Ыстық күн ысып кетті. Науқастар көп шілде айында кардиология бөліміне, неврологияға, терапияға науқастар көп түсіп жатыр. Күніне түспегенде науқас артериальная гипертония, гипертонический криз, острое нарушение мозговой кровообращения дегендермен 8-10 науқас түседі күніне түспегенде. Негізі кардиологияға жататын науқастар жаңағы жүрек ишемия ауруы дейміз, ИБС острый инфаркт миокардпенен түседі. Одан кейін жаңағы нестабильный стенокардия, стенокардия, артериальный гипертония, гипертонический кризбенен, носовой кровотечение. Азыргы таңда түсіп атқан науқастар мына ыстыққа байланысты шілде айында артериальный гипертония, гипертонический криз, носовой кровотечение мен көптен көп науқастар түседі. Бұны ішінде түсіп атқан науқас давление көтерілгеннен кейін ол инсультта болады. Острое нарушение мозговой кровообращения дейміз. Одан күніне кемінде 5-6 науқас неврологияға түседі. Гипертония, артериальная гипертонияның өзімен түскен науқастар біздерге 5-6 болса, кейде мынандай күндер болады. Күн ысып кеткен кезде 8-10-ға шейін түседі. Әсіресе мына давлениесі көтерілген кезде носовой кровотечение де болады, басқа динамический нарушение мозговой кровообращения болады, сонда менен кардиология мен неврологияны толтырып жатырмыз. Синоптиктердің айтуынша, тек шілденің соңғы 10 күндігінде ғана емес, тамыз айының кей күндерінде ауа температурасы жоғары болады екен. Қасиетті Рамазан айы биылғы жаздың осындай ең ыстық күндеріне сәйкес келіп отыр. Аллаға ниет етіп, ауыз бекіткендердің денсаулығына аптап ыстық кері әсер болмауы үшін де мамандар бұл күндерді барша тұрғындарға мейлінше далада жүрмеуге, ыстықтан сақтану шараларын қадағалауға кеңес беруде. Олжас Тілесұлы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.